Арнамыздың тілшісі Гүлнар Жандағұлова Барселонадағы лаңкестік әрекет кезінде оқиға болған маңда жүрген айтады. Испанияға демалуға аттанған әріптесіміз Рамбла көшесімен келе жатып, халық көп шоғырланған жерге жетпестен бұрылып кеткен. Оның айтуынша, қанды оқиғадан бұл маңдағы халық бейхабар болған. Бұл жайлы тек жаңалықтардан естіп білдік, дейді тілшіміз. Оның айтуынша, іле шала барлық дүкендер, мейрамханалар мен дәмханалар жабылған екен.